Визуализация жасаудың ең оңай тәсілі. Визуализация жасау өте маңызды. Сіз оны нақты әрбір детальдарын ойша елестету арқылы ол затты өзіңіздің өміріңізге оңай келуіне септігін тигіздіресіз. Енді бұл техниканы қалай жасаймыз? Ол үшін дәл қазір қолыңызға кез келген затты алсаңыз, мысалы, ол ручка болсын, ол кілт болсын, сол затты анықтап қарап аласыз да, сосын көзіңізді жұмып, соны елестете бастайсыз. Енді салыстырып көріңіз: сіз көрген зат пен сіз елестеткен заттың арасында қандай айырмашылық бар? Осылай сіз өзіңіз кез келген затты бірнеше рет осылай қайталау арқылы бір ай жаттықсаңыз, сізде визуализация жасау өте оңай болады. Сізге парақшам ұнаса, жазылыңыз, лайк басыңыз, ұнамаса, өтіп кетсеңіз болады.